Так, ассаламу алейкум ағайын. Оңтүстік Кореядан Ансан деген қалада бүгін аукцион болған. Сол аукционда мен бір өтіп бара жатып, случайно мына машинаны көріп қалдым. Енді бұл машина өте маған ұнағаны, біздің үлкен-үлкен ағаларымыз бар, мал шаруашылықпен айналысатын ауыл шаруашылыққа мынау икап кадр көрсетем, түсірем, полностью бір көріп алыңыздар. Сосын бұны көріп жатқан адамдар, сізге бұл машина ұнамаса, бағасы басқа, объемы ұнамаса, өздеріңіздің осындай мал шаруашылықпен, агротпен айналысып жатқан ағаларымыз болса, тауда, соларға өте мықты машина. Осыларға, сол кісілерге ссылкасын жіберіп көрсетсеңіздер, бұл машинаға қызығады. Так, бұл машинаға қазір міне. Бізде бұны бұл Кореяда Саньонг деген компаниядан шығады. Бұрынғы Каранда деген аты қиын екен. Бұның Каранда Сопранда ма? Сондай. Короче, аты қиын. Өте мықты машина. Бізде Samsung дейді. Бұны қазақстанда мен қазір. Бұл машинаның Каранта Спорт. Каранта Спорт екен. Так. Салмағы 400 га. Бұл икапта болады, но артындағысы осы шешіледі. Мен қазір полностью от алдырып, тағы сыртқа шығарып түремін. Бұның жылы қазір мен ішінен көрсетем. Бісміллахиррахманиррахим. Бұндай машина бізге де сіздерге де бұйыра берсін. Кәнекей осындай ағаларымыз мініп алып, қазір бісміллахиррахманиррахим, бірінші контейнерді қосып қойын ыстық. Бісміллахиррахманиррахим. Ай, рахатмай. Міне енді бұл міне бұның 26 миллион 610 мың старт бағасы. Мына жерде тұрған 2018 жылғы 6 ай 12-сіне шыққан. Так, 11 мың километр түк жүрмеген. Так, тағы да бұл дизель, объемы 2,2 дизель, 2018 жылғы. Енді бұл машина бізге бұны есептеп көру керек. Старт бағасын 2610 деп тұр. Ол корейский вон мен. Бұл примерно 19500 доллар болады, по-моему. Примерно мен айтып жатқан себебім. 19500 доллар болады. Бұл жақта 18-ші жылғы. Қателеспесем аха. Так, енді бұның несін айттым? Міне полный комплектация бұл. Жаңағы премиум алдындағы эксклюзив. Эксклюзив класы. Өте керемет. Осыны ауыл шаруашылыққа жаңағы біздің ағаларымыз бар ғой. Сиыр, қой бағатын соларға анау мықты машина. Так, осы жерде кен екен. Осы өте кен. Тағы артын қазір түсірем. Темдерін түсірем. Міне біздің Тойотадан
Қайықтан жақсы икап болады, артынан жабық. Анау бұрында бұның алдында бір мұсса деген бар, мұсса деген. Ол да Саньонгтан шыққан, Самсунгтан мұсса. Оның бір түрі бірақ ол қаранда тұр. Мерседестің моторы болады бұда. Жап жаңа машина. Міне екі баға артын алып тастаса да болады, алмасада да болады, өздеріңіздің қалауыңызға қарай. Енді машина бір квартира. Бір квартираға міне артқа жақсы бүргіде адам сияды. Пассажир жағы өте іші кең. Мен жағы артына тағы түрейін. Кожный салон. Өпсім. Мынау кең алдың жылқы керек. Бәрі алды бұл кең болып тұр. Дизель бұл. Енді осындайлардан мініп жүрсе, мал шаруашылықта мен алдын қарап түсейін. Мені жүрсе, ауыл шаруашылықта өте тамаша. Асты да биік. Астын түсіп керек. Жап жаңа машина. Моторын бір көрсетіп жіберейік. Тіпті жаңа кішкене шаңдар басқан. Жап жаңа. Өте дизельмен. Бізде газ қойып алса болады. 2-2 кубқа газ қою қажет жоқ. Дизельмен де жүре берсе болады. Балонның размері. Так, 255, 50, 20. Екен. Мені комплектациясынан алар бар. Сосын мынандайлар бар тағы. Қасында камера. Мынандайлар бар. Оны өздеріңіз көрсеңіздер түсіне бересіз. Четыре буды, 4L дейді, қотыр жолда дейді, А 2H дейді. Оларды мен білмеймін. Оны ағаларымыз өздері жаңында қотыр жолда, тек жолда жүретін өздері біледі. Сонда. Так, сонда алда жұртымызды бұл қайтқа түсіріп. Сонда. Міне. Так. Кондиционер енді зор істеп тұр. Жаңа машина ғой осын. Осындай машиналар да бар. Алдындағы мына, алдындағы камера да бар екен. Көрсетіп жатыр, қай жаққа қарай бұрылатынын да. Енді осындай каптарды алуға болады біздің ағаларымызға. Жаңағы айттым ғой, сіздерге екап ұнамаса, қызықпасаңыздар, сіздердің обязательно біреуіңіздің туысқандарыңыз болады. Жаңағы мал шаруашылықпен или огородпен айналысып жүрген ағаларымыз болса, осында бір водитель жалдап алып, или болмаса өзі мінеді ғой бұндай машина. Подагра. Өзі мінеді. Осында рахатына мініп жүрсін деп осы жерде видео түсіріп жүрік.
ағалар осында заказ берсеңіздер болады. Сосын жаңағы айтып жатқан сөзім, сізге бұл машина ұнамаса, осындай туысқандарыңызға или соседтеріңізге, группаластарыңызға таратып берсеңіз болады. Жаңағы ұмытпай лайк басуды, маған подписать етуді, комментарий жазуды ұмытпай. Мен бұдан да жақсы машиналарды түсірем. Мына жерде мультируль, телефон управление бар, подогрев рульдікі бар екен. Бұл енді полный комплект, только крыша панорама жоқ. Қалған бәрі жақсы. Келесі кездескенше, қал саламат.